Каспий KZ'тегі магазинде сатушы беретін бонуспен науқанды қалай іске қосады? Сатушы беретін бонус – бұл сервис. Оның көмегімен Каспий KZ'тегі магазиннің серіктестері тауарды сатып алғаны үшін көтеріңкі Каспий бонус беретін науқандарды іске қосалады. Бұл жаңа тауарды тиімді өткізуге және қалған тауарды тезірек сатып жіберуге, демек, сатылымды арттыруға мүмкіндік береді. Науқанды іске қосу тегін. Сіз клиенттерге бонуспен сатқаныңыз үшін комиссия төлейсіз. Тауар үшін бонустың мөлшері Каспий Pay шотынан шегеріледі. Бұл төлемді Каспий Gold, Каспий Red Plus немесе бөліп төлеу арқылы қабылдаған кезде болады. Науқанды іске қосу үшін Каспий Pay мобильді қосымшасында маркетинг сервисіне өтіңіз. Сатушы беретін бонус қосымша бетін таңдаңыз. Науқан бастау деп басыңыз. Енді тауарды қосыңыз. Бонустың мөлшерін белгілеңіз. Сіз 3 нұсқаның бірін таңдай аласыз. Бұл қаралымды 1,5 еседен астам арттырады. Ал ұсыныс тауар карточкасындағы үздік 3 сатушыға түседі. Бонустың мәні тауардың құны мен оның жарнама бағасына байланысты. Сондай-ақ, бонустың мөлшерін 5%-дан 60%-ға дейін өзіңіз көрсете аласыз. Қажет болса, бүкіл санатқа бірдей бонус қоя аласыз. Енді оны баптаңыз. Атауын енгізіңіз. Ол тізімнен қажетті науқанды тезірек табуға көмектеседі. Содан кейін, науқан басталған және аяқталатын күнді көрсетіңіз. Тауарды өткізгіңіз келетін қалаларды белгілеңіз. Науқан бастау деп басыңыз. Дайын. Компания автоматты түрде іске қосылады. Оның күйі мен нәтижесін науқандарым қосымша бетіндегі жарнама кабинетінде бақылай аласыз. Ол үшін мәліметтерін көру дегенді таңдаңыз. Клиенттер Каспий KZ мобильді қосымшасындағы сатушылардың тізімінен, сондай-ақ тауар карточкасынан бонус жазылған бейджді көреді. Осылайша, Каспий Pay'де бонус беретін науқанды жеңіл, әрі оңай іске қосуға болады.